Туристер үшін тартымды өлкенің бірі Ақмола облысындағы Зеренді демалыс аймағы. Мұнда саланы өркендетудің жол картасы әзірленді. Жобаның жалпы құны 28 миллиард теңге. Бурабай секілді аты әлемге әйгілі болмаса да Зеренді табиғаты көркім, тынығуға жайлы, жанында көлі мен тауы бар шағын ғана демалыс аймағы. Қазір мұнда 30 шақты туристік нысан бар, әрі олардың қатары жыл санап көбейіп келеді. Кәсіпкер Ақмарал Омарова жазғы маусымға қызу дайындық үстінде. Ал келушілердің көңілінен шығу үшін экологиялық таза үйлер тұрғызылған. Наша задача сделать сказкой отдых для каждого. Біздің бар мақсат міндетіміз келушілердің ерекше демалуына жағдай жасау, өйткені бұл өте маңызды. Ол үшін қолдан келгеннің бәрін істейміз. Тек қана рахаттанып тынықса болды. Ал мемлекет тарапынан тиісті инфрақұрылым жасалса дейміз. Зеренді демалыс аймағы бұдан да тартымды бола түсер еді. Келемдеушілерге қолайлы әрі қол жетімді бола түседі. Зеренді привлекательной зоной, привлекательным местом для отдыха людей. Жаңа жол картасын іске асыру шеңберінде тиісті инфрақұрылым жасалады. Зерендіден ара солтүстік Қазақстан облысының Имантау және Айыртау демалыс аймақтарына қарай жаңа жол салынбақ. Ал ауыл ел бесігі деген бағдарлама бойынша біздер деген Зерендаға деген 1 миллиард 300 миллион теңге бөлеміз деп отырмыз. Республика бюджетінен бұл деген жаңа жолдарға, жаңа инфрақұрылым Зеренда осы ауыл. Райцентрге барады деп санаймыз. Себебі деген бір жол болса, Ресей жақтан енді біздер туристер екі есе деген өседі деп санап отырмыз. Жаңа жобаның ішінде тек жол жөндеу ғана емес, туристерді қызықтыратын түрлі бағдарламалар әзірленген. Біз қазір туристік бағыттар әзірлеп отырмыз. Мәселен, саяхатшылар Исаковқа ауылдық округіне қарасты Әулие Бұлаққа, одан әрі Әулие Тасқа баралады. Үлгілі ауылының маңындағы сарқырама да келушілерді қызықтырмай қоймайды. Яғни туристер тек Зерендінің өзіне ғана келіп кетпей, маңайдағы барлық көрікті және киелі жерлерді аралауға мүмкіндігі бар. Жергілікті туристік нысандардың барлығы Зерен көлін жағалай орналасқан. Былтыр мұнда 300 мыңға жуық турист келсе, биыл бұл көрсеткіш артарына сенім мол.